бүгінгі сеанстан өзіңізге ұнаған сәттерді айтып берсеңіз. Кәдімгідей бойымнан бір тоқ жүргендей болып жеңілдікті сезіндім. Бұдан былай қарай негативке жол жоқ. Позитивке 200% уже толық кіріп ұстап жүре аламын деген сенім. Какой-то күш келген сияқты. Қараларды сезе алдыңыз ба? Сезе алдым. Өзі осы жерге келгенге дейін сондай бір боль болған. Қазір прям жеңілдеп тұрмын да. Жеңілдеп, как будто бір нәрсені алып тастаған сияқты сезініп тұрмын. Тапсырмаларыңыз өзіңіздің ойыңыздан шықты ма және оны орындаймын деп ойлайсыз ба? Мен ойлаймын, тапсырманың жеңілі жоқ. Ол сынақ қой. Өзім үшін өмірім өзгерсін, бақытқа кенелем, нұр шашатын жан болам десем, ол сынақтан өтем. Неге өтпеске? Сол үшін келдім ғой. Мойындаймын, қабылдаймын, өтем. Енді қорытындылап, соңғы бір әсеріңізді айтып берсеңіз. Қазақ халқына, қазағыма ата жолы дейміз. Алланың барына, бұл өмірдің уақытша екенін түсініп мойындауға, мәңгілік өмірде рахат болып келген кездегі миссиясын, әрбір жан өзінің миссиясын орындап, рухтар әлемінде деңгейлер өсіп, бір-біріне жақсылық жасайтын сондай бір ғажайып ғұмыр болса. Сіздей жандар көп болсын. Рахмет.